Еліміздегі мемлекеттік саясаттың маңызды бағыттарының бірі азаматты қоғам институттарын дамыту үшін қолайлы жағдайлар жасау. Бүгін өңірімізде 2 жылда бір өтетін қоғамдағы түйткілді мәселелерге қозғау салатын кезекті азаматтық форум өтті. Форум барысында үкіметтік емес сектор мен әлеуметтік саланы дамытудың стратегиялық мәселелері талқыланып, ұйым белсенділері өзара пікір алмасты. Сондай-ақ бірқатар қоғамдық ұйымдар мәртебе төрінен көрініп, марапатқа ие болды. Азаматтық қоғам және мемлекет серіктестікпен дамуға 30 жыл біргеміз атты форумның басты мақсаты азаматтық қоғам институттарын жан-жақты дамытуға үлес қосу. Биылғы жылы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан Республикасында азаматтық қоғамды дамыту тұжырымдамасының жарлығына қол қойып, мемлекеттік бағдарламалар мен бастамаларды әзірлеуге, бизнестің және азаматтық қоғамның әріптестік жүйесін нығайтуға жаңа серпін берді. Бұл өз кезегінде азаматтық секторда жұмыспен қамтылған азаматтар санының артуына ықпал етті. Жиын барысында ұйым белсенділері өзара пікір алмасты. Олардың айтуынша қоғамдық бірлестіктердің жұмысына жиі талдау жасап, мониторинг жүргізіп отыру қажет. Сонымен қатар мемлекет пен азаматтық қоғам арасындағы қарым-қатынасты нығайтып, ортақ істі әріптестік негізде атқару керектігі де сөз болды. Форумға қатысушылардың бірі Ерлан Сейдәзім 6 жылдан бері тынбай еңбек етіп, түрлі жобаларды жүзеге асырып, ілкімді істер атқарып келеді. Дегенмен белсенді азамат мемлекет тарапынан бірқатар маңызды жобалардың қолдау таппай қалатындығын да жасырмады. Өз кезегінде ол бірлесе жұмыс атқаруға өтініш білдірді. Мен 2014 жылға дейін денсаулығыма байланысты үйден шықпадым, ешкіммен араласпадым. Тек осы 6 жылдың көлемінде өзімді қолға алып, тіпті Нұр Отан партиясының мүшесі болып отырмын. Мен көптеген жобаларды ұсындым, әлі де тың идеяларым бар. Бірақ мемлекеттен аздап қолдау жетіспей жатыр. Сол жағын қарастырып, бірге жұмыс істесек деген ойым бар. Форумда сөз алған өзге де қоғам белсенділері ойларын ортаға салып, ұсыныстарын жеткізді. Сонымен қатар бас қосуда рухани жаңғыру бағдарламасы аясында туған өлкені түлетіп, мұқтаж жандарға көмек қолын созған, қайырымды жандардың игі ісін жалғастырған азаматтарды ұлықтайтын жомарт жүрек сыйлығының лауреаттарын құттықтау рәсімі ұйымдастырылды. Салтанаттың мақсаты халықты, бизнес құрылым өкілдерін, меценаттарды, үкіметтік емес ұйымдар мен еріктілерді ынталандыру болып табылады. Ағымдағы жылы аталған жоба аясында аудандық қалалық байқауларға 55 номинант қатысты. Жомарт жүрек сыйлығының лауреаттары жыл тұлғасы, жылдың үздік ұйымы, туған өлке, ерен еріктілік, жыл меценаты номинацияларына ие болды. Сондай-ақ бірқатар халықтың алғысына бөленіп жүрген жандар халық алғысы медалімен облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Форумда Асар конкурсының жеңімпаздары да белгілі болды. Ал жыл меценаты номинациясының иегері жеке кәсіпкер Бақтияр Ноғайбаев қайырымдылық жасау ең басты міндетім деп білемін дейді. Кәсіппен айналысып жатқанымызға 7-8 жылдай уақыты болды. Сол ортада жыл меценатын биыл алдық, Аллаға шүкір. Тараз қаласының жыл меценатын алдық. Одан бөлек облыстық деңгейдегі жыл меценатын берді. Алғысым шексіз. Біз сияқты жас кәсіпкерлерге өз көмегін беріп отыр. Сол есептен біз де өз көмегімізді жағдай төмен отбасыларына беріп отырмыз. Енді бұл көмегімді жылдан жылға тоқтатпаймыз деген ойдамын. Форумға онлайн қатысқан облыс әкімі Бердібек Сапарбаев барша азаматтарға өз алғысын білдіріп, ел президентінің тапсырмасына сәйкес мемлекет тарапынан қоғамдық ұйымдарға барынша қолдау көрсетілетіндігін жеткізді. 30 жылдың ішінде біздің мемлекетімізде демократияны дамытуда, әлеуметтік мәселелерді шешуде азаматтық қоғам өзінің рөлін дәлелдеді. Үлкен күшке айналды. Соңғы бір айларым да бүгінгі өткізіліп отырған форум мен облыс басшылығының атынан осы форумға қатысып отырғандарыңыз үшін барлықтарыңызға үлкен рахмет айтамын. Үкіметтік емес ұйымдарды әр уақытта қолдаймыз, көмектесеміз. Оның бір айғағы тек қана биылғы жылдың өзінде осы ұйымдарға 1 миллиардтан астам қаржы бөлінді. Ол көмек келесі жылда өзінің жалғасын табады. Айта кетейік, бүгінде облыс бойынша 6 саяси партия, әртүрлі бағыттағы 900-ге жуық үкіметтік емес ұйымдар бар. Ерсұлтан Үсіпжанов, Фарида Сейілханқызы, Мейірбек Сауранбаев, 77 News.